Ассаламу алейкум, Нурсултан Абишулы. Мен Базарбек Бекжан, сүйегім менде, етім менде қазақпын. Жас жаным ұлтым деп, балғын жүрегім жұртым деп соғады. Тәуелсіз Қазақстанның төл перзенті болғандықтан, азат елімді, туған жерімді, жанымдай жақсы көремін. Біз сияқты жас ұрпақтарға келешегімізді кемел, ертеңімізді көркем ету үшін барлық жағдай жасап беріп жатқан өзіңізге басым деймін. Жүрегім жел 90-да сыздатылған, айырылып елім деген жүз батырдан аңсаған алталаштың азаттығы қар үстінде толғатып мұздатуған деп қайырғанымдай, бүгінде тәуелсіздікке 25 жыл. Өзге алпауыт мемлекеттермен терезе теңестіруіміз әуелі Алланың, одан соң сіздің арқаңыз деп білемін. Ақынға қара сөзден өлеңге оңай демекші, өзіме деген, сізге деген шын лебізімді өлеңім арқылы білдірсем, елбасы елдің тірегі. Шабыт келсе, жазармын қасымдай боп, Самарханның еріген тасындай боп, желсіз күні көтерген шаңырақтай, елбасымыз жарқ етті жасындай боп, ел үшін жаратылған санаттанмын, ел даузына жасынан қаратқан кім, Нұрсұлтандай намысшыл кемеңгерлер сыйы бізге жіберген жаратқанның. Ақындары қазақтың ел еркесі, сөздеріме мән беріп елеңдеші, уақалайық түсінсек патша деген жердегі бір Алланың көлеңкесі, құзғындар ұшып жүрсе құзда айнала, қалайша жыр жазайын бейжай ғана, Тәңірдің өзі таңдап патша қойған шаттанған саясында біздей бала, жан сырымды өзіңе жаямдалам, тәуелсіздік жолында аянбаған, ақордам бар астасқан аспан менен ел басымның ерлігі аянмаған, жігерімді жанымын алмас қылып жырлай берем, таңдарды таңғастырып асқақтай бер, ел сүйген ел басымыз, бабалардың арманын, бабалардың арманын жалғастырып.